Баршаларыңызға сәлем достар, сіздермен бірге Дина. Бүгін хамир хасиб деп аталынатын ерекше ыстық тағамды дайындайтын боламыз. Кешкі асқа немесе ауыз ашарға дайындап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады, сондықтан видеоны жіберіп алмай соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен бір кесе күрішімізге қайнап тұрған ыстық суымызды құйып 10 минутқа қойып қоямыз. Одан кейін 400 грамм ұнымызға бір жұмыртқамыз бен жылы суға тұз араласқан жылы суымызды құйып қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз кішкене қаттылау болу керек. Енді қамырымызды иге қану үшін шетке қойып қоямыз. 400 грамм тартылған етімізге күрішімізді, жуамызды салып, дәміне қарай тұз, қара бұрыш және кішкене сұйық май қосып, жақсылап араластырамыз. Енді қамырымызды жаямыз. Қамырымыз тым жұқа емес, тым қалың емес қып, 4 бұрышты қып кесеміз. Салмасын бұрыштарына саламыз. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай шеттеріне салып, бұрыш жағын ішке қаратып, осылай видеодағыдай ораймыз. Менде 3 қасқан шықты. Қайнап тұрған суымызға, мантоваркамызға салып 45 минут пісіріп аламыз. Енді подливын дайындайтын боламыз. Қызып тұрған табаға майымызды құйып, жуағымызды қуырып, тартылған қызанақтарымызды қуырып, кішкене су құйып дайындап аламыз. Подливы дайын. Тағамымыз дайын болды. Енді тәрелкемізге осылай шет-шеттеріне салып, ортасына подливымызды құямыз. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Видеоларым ұнап жатса, маған жазылып, лайк басып, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар.